Қайырлы күн, құрметті достар. Білесіздер, қазіргі таңда көп балалар да үлкен кісілер де жөтел, тұмаулетіп ауырып жатыр. Соған байланысты жөтелді кетіретін рецептімен бөліскім келеді. Ол үшін бізге екі зат керек. Біріншісі міне черная редька, супермаркеттерде болады, и сосын табиғи мед. Бірінші осы черная редьканы жуып, жақсылап ортасын шұңқыр қылып тесеміз. Так, мінекей достар, ортасын үңгіп тесіп алдық. Енді табиғи балымызды саламыз. Табиғи балдың мөлшері ол мына қара редьканың көлеміне байланысты. Міне табиғи балды жартысына дейін салған дұрыс. Сол кезде мына черный редька мен табиғи бал екеуі араласып сұйық күйге айналады. Содан соң бұны 3-4 сағатқа согы шығып екеуі араласып сұйық болғанша бөлме температурасына қойып қоямыз. Так, міне осындай сұйық күйге айналды. Осыны енді 3 мезгіл ішеміз. Таңертең, түсте, кешке. Жөтелге өте жақсы көмектеседі. Мен балдарыма осыны қойып беремін.